әріптестер, Алматы қаласының өңірлік коммуникациялар қызметі өз жұмысын бастайды. Бүгінгі баспасөз конференциясы орман өрттерін болдырмауға бағытталған орман жедел профилактикалық іс-шарасының қорытындылары туралы болмақ. Біздің құрметті спикерлерімізбен таныс болыңыздар. Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаменті мемлекеттік өрт бақылау басқармасы бастығының орынбасары, азаматтық қорғау майоры Жұматаев Еркебұлан Абзалқанович. Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаменті мемлекеттік өрт бақылау басқармасының бас маманы, азаматтық қорғау майоры Мұқанов Дарын Болатханович. Қош келдіңіздер. Еркебұлан Абзалқанович, сөз сіздің өзіңізде. Саламатсыздар ма? Уважаемые алматинцы и представители средств массовой информации, в соответствии с приказом Комитета лесного хозяйства и животного мира на территориях Государственного лесного фонда города Алматы и Алматинской области с 20 марта текущего года объявлен пожароопасный период. На территории города Алматы имеется Лиалатауский национальный природный парк, парк Медеу и роща Баума, которые являются особо охраняемыми природными территориями. Лето – это время года, когда риск возникновения природных пожаров существенно возрастает. Они могут причинить серьезный ущерб окружающей среде, экономике и здоровью людей. В этой связи в период с 8 по 14 июля текущего года проведено профилактическое мероприятие «Орман» с привлечением заинтересованных государственных органов по предупреждению нарушений требований пожарной безопасности, в рамках которого созданы совместные мобильные группы из числа сотрудников ДЧС, местной полицейской службы и территориальных инспекций лесного хозяйства. Вместе с тем, с начала текущего года мобильными группами осуществлено 62 рейда, вручено более 5000 памяток, посещено 27 розжигов костров. К административной ответственности привлечено 27 лиц на общую сумму более 1,4 миллиона тенге. Для проведения рейдовых мероприятий нами применяются беспилотные летательные аппараты, оснащенные тепловизорами и системой оповещения, автомобили оповещения, конные и пешие патрули. Как нам известно, территория природных парков, расположенных на территории города, имеют особый статус, особо охраняемых природных территориях. Для обеспечения тушения пожаров на раннем этапе в период высокого класса пожарной опасности службой пожаротушения ущелья Алмарасан организован механизированный дозор. Также сформирован сводный отряд в лесопарковых и предгорных массивах. В качестве сводного отряда ежесуточно заступают на дежурство 13 человек и 2 единицы техники. Для тушения сухой растительности приведены в готовность подручные средства пожаротушения. Наряду с этим на тушение пожара в горно-лесной местности боевой готовности имеются авиационные подразделения КАЗ «Авиаспас», КАЗ «Авиалесохрана». Предусмотрена возможность забора воды авиационной техникой с озер Большое Алматинское, Пархач, Аэропортская и Юнатская. В целях тренировки служб гражданской защиты 15-16 мая текущего года принято участие в республиканском командно-штабном учении «Алау-2024» с развертыванием оперативного штаба в ситуационном зале ДЧС. В целях автоматизации профилактики природных пожаров, а также раннего обнаружения возможных лесных пожаров на территории парка Медеу действует оптико-сенсорные тепловизионные камеры видеонаблюдения. Также районными подразделениями совместно с акиматами проводятся работы по откосу сухой растительности и созданию минерализованных полос. На сегодняшний день скошено порядка 202 гектара. Также создано минерализованных полос протяженностью более 83 километра. Так, в результате проводимых работ по обеспечению пожарной безопасности в горно-лесной местности пожаров не зарегистрировано. Вместе с тем, количество загораний сухой растительности уменьшилось в 3 раза, составив 54 загораний, площадь которых составила 0,6 гектаров. За аналогичный период, за 2023 год, площадь составляла 7,1 гектаров. Доклад окончен. Спасибо за внимание. Ахмет, келесі сөз Дарын Болатханович өзіңізге беріледі. Саламатсыздар ма,
Құрметті алматылықтар және бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері. 2024 жылғы 20 наурыздан бастап Алматы қаласының мемлекеттік орман қорының аумақтарында өрт қауіпті кезең деп жарияланған. Қала аумағында ерекше қорғалатын табиғи аумақтар болып есептелетін Іле Алатау мемлекеттік ұлттық табиғи паркі, Медеу паркі және Баум тоғайы бар. Осы жылдың 8 мен 14 шілде аралығында өрт қауіпсіздігі талаптарының бұзылуын алдын алу мақсатында мүдделі мемлекеттік органдармен орман профилактикалық іс-шарасы өткізілді. Оның аясында төтенше жағдайлар қызметкерлері мен бірлесе жергілікті полиция қызметі мен орман шаруашылығының қызметкерлері бірлескен мобильдік топтар құрылды. Осылайша мобильді топтар рейдтер жүргізіп, демалушыларға жадынамалар таратылды. Рейд жүргізу барысында атты және жаяу патрульдер, дрондар, құлақтандыру автомобильдері қолданылды. Ерекше қорғалатын табиғи саябақтардың аумақтарындағы ормандарда өрт қауіпсіздігі талаптарын бұзғаны үшін әкімшілік құқық бұзушылық туралы Қазақстан Республикасының кодекстің 367 бабының 3 бөлігінде бойынша жеке тұлғаларға 100 айлық есеп көрсеткіші әкімшілік жауапкершілік көзделген. Ал басқа да ауыр зардаптар туындаған жағдайда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің шеңберінде қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Жыл басынан бері осы бап бойынша 4 жеке тұлға 1,4 миллион айыппұл есебінде айыппұл салынған. Бүгінгі таңда департамент қызметкерлері аудандық әкімдіктермен бірлесе 202 гектарға жуық шөп шабып, ұзындығы 83 шақырымнан астам минераланған жолақтар жасалды. Таулы орман алқаптарында өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша жүргізілген жұмыстардың нәтижесінде өрт оқиғасы тіркелген жоқ. Құрғақ өсімдік өрттерінің саны 3 есеге азайып, 600 шаршы метрді құраған 54 жану тіркелді. Алматы қаласының тұрғындарына таулы орман алқаптарында өрт қауіпсіздігінің қарапайым ережелерін еске салғым келеді. Жанып жатқан сіріңкелерді, темекі тұқылдарын тастамаңыз, құрғақ шөпті күйдірмеңіз. Орман таулы жерде от жағуға жол бермеңіз. Кәуап немесе басқа да пісіру құралдарын белгіленбеген жерлерде қолданбаңыз. Назарларыңызға рахмет. Рахмет. Енді біз сұрақ-жауап бөліміне өтетін боламыз. Далее мы переходим к сессии вопрос-ответ. Бірінші сөз Казгазета KZ ақпараттық сайтының веб-журналистіне беріледі. Саламатсыздар ма, қайырлы күн. Менде бірнеше сұрақ бар. Бірінші, Алматы тауларындағы орман өртін ғарыштық бақылау қалай жұмыс істейді? Екінші сұрақ, Алматының таулы орман қорықтағы өрт көп жағдайда антропогендік жағдайда бола ма, әлде табиғи жағдайда бола ма? Рахмет. Алматы қаласындағы орман массивтерінде ғарыш бақылауы тек Алматы қаласына жүргізілмейді, өйткені бұл Алматы қаласының орман алқабындағы территориясы өте үлкен емес, сондықтан ол Іле Алатау ұлттық табиғи паркі Алматы облысында да орналасқан, сондықтан оның барлығымен бірге жүргізіледі. Бұл Алматы қаласында қатысы жоқ. Екінші сұрақ бойынша, және мен өзімнің баяндамамда айтып өткендей, орман алқаптарында осы жылы бізде ешқандай да өрт тіркелген жоқ, бірақ та бұрынғы болған өрттерге талдау жүргізсек, негізі табиғи орман өрттері табиғи болып есептелсе де, оның 85-90% адамдардың іс әрекетінен пайда болады. Қалған 10-15% найзағайдың әсерінен өрттер саны болады. Рахмет. Жақсы, көп рахмет. Следующее слово предоставляется журналисту «Вечерней Алматы». Добрый день. У меня следующие вопросы. Какие основные причины возникновения природных пожаров? Здравствуйте. Основные причины пожаров в основном служат неосторожное обращение с огнем, также бывает так называемый эффект лупы, образующий при возведении солнечных лучей с бытовым мусором. Также бывает возгорание от молний.
Так, вместе с тем, пользуясь случаем, хотим довести, что напомнить жителям и гостям города Алматы простые правила пожарной безопасности в горно-лесной местности. Это не оставляйте и вывозите мусор за собой в местах отдыха, которые могут быть причиной возгорания. Не бросайте горящие спички, окурки и не выжигайте сухую траву. Не допускайте разведения костров, не пользуйтесь мангалами и другими приспособлениями, не отведенных для этих целей местах. Спасибо за ответ. У меня второй такой вопрос. Сколько фактов нарушений природоохранного законодательства выявлено в ходе рейда? До этого, как в докладе мы озвучивали, с начала пожароопасного периода было привлеченных 27 лиц. Это компетенция по привлечению входит в уполномоченный орган лесного хозяйства. Это сотрудниками ГНПП Лиала-Тау привлечено 4 человека по статье 367. Там предусмотрена ответственность в виде 100 МРП штрафа. Это общее количество 1,4 миллиона тенге. Также 23 административных протокола, это местной полицейской службой, было составлено по статье 505 Кодекса об административных правонарушениях. Там предусмотрена ответственность в виде предупреждения. В ходе проведения профилактических мероприятий количество привлеченных не было. Спасибо за ответ. И последний у меня такой вопрос. Какие виды ответственности существуют за нарушение требований экологического законодательства? Так, за нарушение требований пожарной безопасности в лесах на территории особо охраняемых природных парков предусмотрена административная ответственность. Это вот как озвучивал статья 367 Кодекса об административных правонарушениях. Там идет штраф от 100 МРП. А в случаях наступления иных тяжелых последствий предусмотрена уголовная ответственность в рамках Уголовного кодекса по статье 204, часть 2. Рахмет. У меня все. Рахмет. Слово предоставляется журналисту Информбюро. Здравствуйте. Такие вопросы. Как задействованы волонтеры и НПО в вашей работе? Здравствуйте. Да, волонтерские организации были привлечены. В ходе вот этих профилактических мероприятий задействовано более 50 волонтеров. Это волонтерская организация «Лидер КИЗ». Пользуясь случаем, выражаем им тоже благодарность. Там совместно с сотрудниками департамента проводятся ими тоже агитационные работы, профилактические агитационные работы. Спасибо. И второй вопрос. В целом, каков зримый эффект от профилактических мер? Растет ли ответственность и осознанность общества? Сокращается ли число возгораний и так далее? Как вот ранее говорил, да, в результате вот этих работ в этом году пожаров не зарегистрировано. Количество загораний и сухой растительности тоже уменьшилось в 3 раза по городу. Рахмет. Келесі сөз кезегі Алматы ақшамының журналистіне беріледі. Нұржамал апай. Слово предоставляется журналисту Central Media News. Здравствуйте.
Подскажите, пожалуйста, сколько возгораний или пожаров произошло по вине организаторов незаконного строительства в предгорьях города с начала года и какое наказание понесли виновные, если это было? Спасибо за вопрос. А, Как ранее говорил, это пожаров пока не имеется на территории города Алматы. Вместе с тем, компетенция по незаконным строениям это входит в управление градостроительного контроля. Таких фактов на сегодняшний день не имеется. У меня и второй вопрос еще. Увеличились ли зарплаты рядового и офицерского состава, борющегося с пожарами в горах Алматы по сравнению с прошлым годом, и насколько? Спасибо. С января 2023 года, да, были увеличены зарплаты и сержантского офицерского состава департамента в целом по республике. Там в зависимости от должности и стажа были увеличены от 60 до 70% от оклада. Также планируется, Министерством по чрезвычайным ситуациям планируется далее увеличение окладов, которые на контроле МЧС находятся. Это уже будет поэтапно увеличивать. Уточняющий вопрос. Сейчас, Да, по цифрам, да. Сейчас на сегодняшний день минимальная зарплата у пожарного составляет, который только устроился на работу, от 180 тысяч. Далее уже от стажа, от выслуги лет уже идет постепенное увеличение. Будут еще вопросы? Нет, спасибо. Спасибо. Келесі сөз кезегі Алматы ақшамының журналистіне беріледі. Сәлеметсіз бе? Аталған іс-шараны өткізуге қанша волонтер көмектесті? Саламатсыз ба? Орман жедел профилактикалық іс-шарасын өткізуге 50-ден аса волонтерлар қатысты. Бұл волонтерлар департаменттің қызметкерлерімен бірлесе демалушыларға түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, жаднамалар таратты. Осы пайдаланып, барлық қатысқан волонтерлерге рахмет айтқым келеді. Және екінші сұрағым, орманда өрт шыққан жағдайда алғашқы әрекеттер қандай болу керек, не істеу керек, сол туралы айтып өтсеңіз. Егер ормандағы өрттің куәгері болып қалсаңыз, оның ауқымы аз болатын болса, оны қолдағы сумен және бұтақтармен ұру арқылы өшіруге болады. Егер қолыңызда еш нәрсе жоқ болса, аяқпен таптап өшіруге болады. Егер өрттің ауқымы өте үлкен болатын болса, дереу арада өрт сөндіру қызметіне хабарласып, қауіпті аймақта жүрген балалар мен жас қарт адамдарды эвакуациялау қажет. Рахмет. Рахмет. Құрметті спикерлер, әріптестер, баспасөз конференциясына қатысқандарыңыз үшін көп рахмет. Осымен біз жұмысымызды аяқтаймыз. Дорогие коллеги, спасибо за участие в пресс-конференции. На этом мы завершаем эфир.